12 жасқа толған балаларға арналған ақпараттық өнім. Assalamu alaikum, hürmetli telekörmendir. Eferde alıptarımızdı, alırdıqtap, tılgalarımızdı dögül ekstel barısında tügündeydin 6-cı künün keşinde xabara. Al endi bugün bizden bağdarlamamız öte erekşe, etkene bugün bizden bağdarlamamız Qazaqtın ұлттық үніне айналған домбыра жайлы айтылатын болады. Жалпы бүгінгі әңгімемізге арқау болатын қонақтарымыз белгілі сазгер, ақын, термеші деп айтсақ болатын шығар, Бейбіт Шошабаев ағамыз және Таспау Байырбеков ағамыз келіп отыр. Белгілі кәсіпкер, өнер жанашыры. Сонда енді менің оң қапталымда белгілі айтыскер ақын осы халықаралық жыршы термешілер одағының Жамбыл облыстық филиалының төрағасының орынбасары, Ақжол газетінің белгілі редакторы Есет Досалы және жас айтыскер ақын қызымыз Алина Айдаралы. Қош келдіңіздер. Көңіл күйлеріңіз қалай жалпы? Жақсы. Ал енді жасыңыз үлкен болса, енді Бейбіт аға өзіңізден бастасақ. Жалпы қазіргі таңда домбыраның үнімен расын айтқанда өте халықта қызығушылығы, жастарында қызығушылығы мүлдем төмендеп бара жатыр деп айтсақ болатын шығар. Енді өзіңіз белгілі Аяз Бетбаев ағамыздың шәкіртісіз. Қазір енді ұлттың үнін өшірмей жүрген өзіңізсіз ғой енді. Жалпы өзіңіз осы дәстүрлі термені дамыту үшін қазіргі шәкірттер дайындап жатсыз. Жалпы жастардың осыған қызығушылығы қалай негізінде? Бұл енді әр жердің әр мекеннің, әр аймақтың өзінің жыршы термешілері болады. Жетісу жырлары өзінше бөлек, батыс жырлары дейді. Мынау енді Сыр сүлейлі, Қызылорда, мына Оралдың жырлары, әр жақтың жырларының өзі мақамдары да, дәстүрі де, салты да бөлек келеді. Бізге енді кешегі Сүйінбай Жамбыл, Кенен Ақсақал, солардың алды көрген Аяз Бетбаев ағамыздың жетісу жырларынан бізге осы өңірімізге дамыған. Енді мен енді қазір айтар едім, көбісі Есірадаға қарай жауып жатады. Жастардың бір Есірадаға кетті, Есірадаға ауып жатыр деп айтады. Оны қызғануға болмайды. Ол өзінше жанр. Ал енді мына ұлттық өнер бұл адамның бойына көп қасиеттер береді. Ұлттық өнерді қалыптастырған адам ол өзі патриоттық сезім болады отанға деген, әкеге деген құрмет болады, анаға деген құрмет болады. Сондықтан да мен енді қазір 20 жылдай болды Мерке ауданында жыршы термешілер ақындар мектебін ашқаныма. Сол жерден өзіміздің ауданымыздың әкім тарапынан айлық бөлініп отыр маған. Ол жерде жалғыз ол терме ғана, жалғыз ғана айс шығарымды мен айтамын, ол жерде домбыра үйренеді бала. Мен домбыра үйренбеген баланы, ұстай алмаған баланы мен өзім алдыма алып кеп, үйретіп шығарып, ең құрт деген домбырамен бір екі ән айтып, сұлықпен үйретіп жіберіп жатқан. Оны келіп көрсеңіздер де болады. Соның ішінен термені бір жағына қарай аламын, жыршы бір жағына қарай аламын. Сонымен айтыс өнерлерін бір жағына аламын. Мұқағали деген менде шәкірт оқыды, керемет айтыскер ақын. Оны Есет Досалы біледі. Одан Әділет Көшеров деген жіптеу жүрген шейін келді. Ару Қаржыбай деген, Ару Адабаева деген. Бұлардың бәрі домбыра ұстаймын менің класымда домбыра үйреніп, біз мұнда саз мектебімізге таласқа түсіп қаламыз. Ағай дейді, біздің мектептен домбыра үйреніп шыққан баланы сіз алмаңыз дейді, олар қызғанады бізден. Сондықтан мен өзім мектептен сол ауданның ортасына аралап жүріп, өзінің жаңа түр түсіне қарай, сезіміне қарай, сұлығына қарай таңлап-таңлап аламындағы 20 баланы екі топқа бөліп алам. 16 сағатпен жұмыс істеймін. Соның ішінен жаңағы әнеугүні кеп көрді, ауданның басшылары көрді, не көрді. Сонда қалай болды? Бәрі ақын болып шығамын ба? Бәрі ақын болып шықпайды. Бір мектепте, бір класта 30 оқушы болатын болса, оның бір отличник болмайды ғой. Оның біреуі екеуі ғана отличник болады, болмаса үшеуі төртеуі ударник болады. Соның ішінде біреуі екеуі ғана ақын болады оның. Деп жаңағы соны таңырқап барады. Ал қалғандар не істейді? Қалғандар міне терме. Мінекей әнге кетеді. Міне домбыра үйреніп жатыр сұлықпен. Өздері мойындады да қайтадан жаңа сағатқа сағат қосамыз деген әңгімені таратып неғып жатыр. Ал енді жаңа сіз сұраққа айтып қалдыңыз, ұлттық өнер неге саябырсып бір? Жоқ, ұлттық өнер саябырсымайды. Ұлттық өнер саябыр үшін ол қазақ өлу керек. Қазақ жер бетінен жойылып кету керек. Ал қазақ тұрған жерде ұлттық өнер қалай ол? Ол қанымен келеді, ол сүтпен келеді. Ол ананың жаңа бір әкенің қасиетімен келеді, ата-бабалардың қасиетімен келеді. Ұлттық өнерді біз дамыту үшін жер жерде әр аудандарда біз ашуымыз керек осындай. 20 класын ашуымыз керек. Баяғыда көркем өнерпаздар үйірмесі мен үйреніп шыққан адаммын. Әсия Омарова деген менің апайым болды. Көркем өнерпаздар үйірмесінен бала нотадан қарағанда сұлықпен тез үйренеді. Мен осы саз мектептің біраз мұғалімдерін дәлелдеп бердім.
Олар нота мен нотамен жүрөтүгө болот маган. А бирок ал нотамен көп баланы әүреге саласыз. Нотага бейимдеу керек, оны жаңагы неге термиге алып келу керек, ал енді суукпен алып тез кагылат бала. Сонун аргата жырларды жаттатасың, бурунку аталардын өлөңдөрүн жаттатасың, мүмкүн бала жаттай келет да, өзү калай агым кеткенин билбей калат. Мен мисалы терми жырдан баштаган адам. Мен жаттай бердим, жаттай Сүйүнбайдын, Жаңбылдын, Кененин кеше аяздар жаттай өзүн өзү кыялдан кыял ойдон ойтуп атта, акындыкка баалып, акындыкка тәрбиелет. Сондықтан мен айтар едім, жер-жерлерде біз терме жырларын, айтыс өнерлерін ашатын болса, біздің ұлттық өнеріміз еш уақытта дамып. Мен мына Қызылордаға бардым. Мен шынымды айтайын, оларға жыр жаны келіп мен тең келе алмадым. Таңнан таң айтады. Таңнан таң. О, ер тарғындардың бастарын бастайды. Болмаса жаңа алпамысты бастайды. А біздіге қысқа-қысқа терме Кенебай келесің деген дастанды мен 107 күрет Кенен Әзірбаевтың. Өзім махалмен алып шықтым мен Жамбыл Жабаевтың 100 жылдық мерейтойына. Мен лауреат атандым сол жерден. Халықаралық ақыншы байқауы болды. Роза Аманова, мен екеміз лауреат атандық. Біріншіні Өсербай деген Қарақалпақстанның жыршысы алып кетті. Таңынан таң қайтты. Жигули автокөлік мәшесі. Мен сізге ол жерде Әзімбек Жанқұлиев те, Алдынгүл Қасымбекова да, Айнұр Тұрсынбаева бәріміз сол халықаралық ақындар жыршыларының байқауына бардық. Сонда біздің облысымыз жыршы жоқ. Мен де айтыстым. Алдынгүлмен айтыстым кезінде, Айнұрмен айтыстым. Мен де айтыстың қатарымен баруға болады, бірақ беге жыршы жоқ деп. Бейбітжан жыршы жоқ деп, Әлібек Әмзеев. Бейбіт дайында. Өзіміздің жетісу жырынан Кененнің жаңағы Кенебай кербесінің дастанын алып шығып, сол жерде мен сол Асанәлі Әшімов, мына Томбай Молдағалиев ағаларымыз жүр үйде отырып, сол жерде мен лауреат атағын алып, 100 мың теңгені жаңағы қаншаған байлап сөйтіп айттым. Соның бәрі ұлттық өнерге келіп тіреледі. Әрі баланы жастан баулу керек қой. Мектептен тәрбиелесе, ол қатайып кеткен баланы тәрбиелеу болмайды, ол әшейін достардың ортасында бір кішкене бір екі өлең айтуға болады. А жастайдан жастайдан 5-6 жастан басы бауылса, бала, ана сіңет өнер. Өнер сіңгеннен кейін ол біраз уақытқа 17-18-ге келген ол өнер тастай алмайды. Өйткені ол бойына қалыптасып қалды ғой өнер. Сондықтан оны жастай баулып, жастай тәрбиелесе бала, ол сонда ұлттық өнер соған сіңеді. Ал енді эстрада жұлдыздары мен эстрада әншілер мен біздің ұлттық өнерді үйтіп, ылғи осы кездесулерде, ылғи осындай сұхбаттарда мен кездесіп, пара-пара қойып жатады, біздің ұлттық өнерімізді тартып алды, эстрадаға ауып кетті. Олар өздері жанр. Өздерінше ұлттық өнер қалыптастырып жатқан, ол да бір әнімен, несімен, сазымен кетіп жатқан әншілер. Ал ұлттық өнер өзімізше бауырсақ, ол балаларға, ұрпаққа сіңеді ғой деп ойлаймын мен. Осыны айтайын деп едім сізге. Рахмет. Енді аға, өзіңіз енді біздің Бейбіт ағамызбен араласып, өнерге де жақын болып, осы қазақтың ұлттық өнеріне өзіңіздің беліңізді бұрғаныңыз белгілі енді. Сол Бейбіт ағамызбен таныстығыңыз жайлы, өзіңіздің қазақ ұлттық өнеріне деген өзіңіздің пікіріңіз жайлы айта өтсеңіз. Жақсы, рахмет сөз бергеніңізге. Мен жаңа Бейбіт інім айтып өттім. Бұл ұлттық өнер қазақ тұрғанда өлмейді деді. Ол біздің жан дүниемізді ішкі рухымызға сіңген нәрсе ата бабамыздан келе жатқан. Сол да менің бойымда өз қызығушылығым болды қазақ болған соң. Жаңа Бейбіт айтып өткендей, мен Жамбыл гидромелиация құрылыс институтын бітірген. Бізде ұлттық оркестр болатын, домбыра үйірмесі болатын. Мен соған болашақ инженер болғанда қызығып соған қатысқанбыз. Содан келе-келе ұлттық өнерге деген қызығушылығым, сүйіспеншілігім артты. Енді бір 15 жылдай болып кетті. Бір шу жаққа іссапармен барып, сол жерден бір кассет алып, термелерді машинаға қойып, тыңдап келе жаттым. Құмарлығым болғандықтан. Сол жерде бүткіл Қазақстан бойынша термелер жинағының ішінен осы Бейбіт бауырымның екі термесі енген екен. Ақсақ қыздың зары, кейін Тұрар аға арналған жыры термесі. Қатты тебіредім. Айтпақ ойы, соған лайықты әуені, сөзі, орындау шеберлігі бәрі жымдасып келген өте шоқтығы биік туынды екен. Сонда терең ойға кетті, мынаны шығарған, айтқан жігіт қандай кісі екен деп нәсіп болып кейін Бейбіт бауырыммен таныстық рет келіп. Содан Бейбіт бауырының өнерінің бір қолдаушысын, бір жағынан осының жан күйерімін, жақсы
туңдылар кеп атыр өмірге. Енді негізінде қазақи өнерлер қалмайды қазақ бар кезде. Ол сұраныс оған болып тұрады, болады да. Сондықтан жастарды осыған кішкене қызығы бар тәрбиелеу керек, содан жол көрсету керек. Sonda bu örgünlerimiz arğay damıy beret, örgündey beret. Men de özüm kişkene kezimde esime tüsüp otur. Dombraga kat kızıktım. Sonda ol kezde dombra tabalmadık. Dombra jok, satılmaydı. Endi onu keyin yepte bir yerden taptık. Endi onu üyrenesim, üyretetin adam jok. Yani. Sonday bol. Jok, awılda da. Awılda o, jas keldi. Awıldık jerde. Kazir de sonday awılda jerde köp kızıqatın ballar bar, kızlar bar. Kazir endi üyrenu ойыңызда жоқ па? Жоқ, білем ғой, домбыраны ұстай аламын, кішкене шерте аламын. Таң айттым ғой, баяғы кезде гидроиста халық аспаптар оркестріне қатысқан, сол кездерден үйренген ісіге келіп. Сол сияқты қызығушылы бар, ынтасы бар жастарды қолдау керек, демеу керек. Рахмет. Қазір енді мына жасынан президентіміздің өзі домбыра сабағын енгізді ғой. Домбыра сабағын енгізгенде классқа енгізер бар. Президентіміздің өзі домбыра күнінде ғой. Қараңызшы, мүмкіндік беріп тұр ғой, мүмкіндік үкімет тарапынан да беріп тұр. Енді біз соны кегіздірдік, дұрыс қолдана алмай жатырмыз да, ол домбыра классын классқа кіргізбеу керек. Ол жеке таланттар тарту керек. Ол класстың ішінде домбыра сабағын кіргіздің, оқыттың, үйреттің, айттың, өткіздің, кетті. Оның бәрі ешкім домбырашы шықпайды ғой. А соның ішінде өз сұлуқы бар, зейіні бар балалар бар, соны тартып жеке. Жеке тартып алып кеп дайындаса, вот сонда, сонда біздің ұлттық өнеріміз дамиды. Президент уже кеше де айтты. Өткендегі жаңағы министріміз қолдауында да айтты. Мен домбыра сабағы күнде қойып беріп отырмын. Мен бұдан артық мен енді өзім ойлаймын, бұл қолдау жоқ. Бұның кеңес өкіметінің кезінде мындай қолдау болмаған. Соны біз мүмкіндік пайдалануымыз керек. Рахмет. Енді осы орайда Бейбіт ағамыздың бір тамаша термесін тыңдасақ, одан кейін бағдарламамызды жалғастырсақ, иә? Бейбіт аға енді қандай терме орында? Мен енді қазақ қырғыздан қалған, мен енді бізден 20 шақырымнан кейін қырғыз жері басталады. Қырғыз жері басталғанда мен енді мына Естемес Тұрсынәлиев, Зәмірбек Сембаев, Ораз Аманұлылар мен қатар жырладым. Қатар екеміз, сол Самыр жайлауында болдым мен. Естемес Тұрсынәлиевтің батасын алдым. Аяз ағамыздың бірге, ол кітабында да жазылған. Мен солардың жанында жүріп қырғыз жырларын мен үйрендім. Олар менен жаңа қазақ жырларын үйренді. Сөйтіп қазақ пен қырғыздан қалған бір нақыл сөз деген терме бар еді. Соны орындап берейін сіздерге. Рахмет. Ендеше Бейбіт ағамыздың тамаша термесін тыңдап, одан кейін бағдарламамызды әрі қарай жалғастырсақ. Әңгімеге кетермін, едігеден бастасам, ертегіге кетермін, келтесінен қайырсам, сөздігіне кетермін, ел жаманы шығама, жаманнан жақсы туама, сыйласпасаң тірлікте өлгеннен соң жылама. Базардағы бағана, қазағымды сарт білер, жақсы менен жаманды көп жасаған қарт білер, жолдың аты шақының бері жұбан ат білер, кімнің жақсы жаманын бір жаратқан қақ білер. Туғанды қайдан табасың, ағайынды жаман деп, туғанды қайдан табасың, ақсабанды жаман деп, шөпті қайдан табасың, аз дүниені жаман деп, көпті қайдан табасың, ақындарды жаман деп, кепті қайдан табасың. Ағарған қарда көп жүрсің, көзің бір күн қарағат, ағайыннан шет жүрсің, көңілің бір күн қалынат, бол бос жаман арамза, болыңыз ішке малынат. Туғаныңа батпаған дұшпаныңа жалынат. Ашалбасаң сұмбағын, ермін десең дұшпаннан екі көзді жұмбағын, өтіп өткен іс үшін өкініп болады ұрпағын, көп күн жігіт көп сөйлейді, шешен жігіт еп сөйлейді, жөн жүрмеген жігіттер көрінгеннен тепкі жейді.
Kandı kodayı vurar da, kalkını jaman kasıp odad. Baylı kodayı vurar da, baylığına masıp odad. Kastı kodayı vurar da, kün bulunup jaz bolad. Yerdi kodayı vurar da, elü jastı jaz bolad. Ақтың жолы тар болмас, тар пейінді кен болмас, кен пейінді кен болмас. Арбадан үргіп жаманнат, ел салдырмыш жал бізде, қайыры болмас пендеге, асасызға мал бізде, қаса қонса қондырмас, қаш жаманға хәл бізде. Тәңірден сұрап алған ұл, беттен алыр жер жесе, қан бұрылып қараған, бейбір ұлып сұраған, ажары болмас арудың екен бестін жасасы. Қадыр кетіп күн болар ерлер тайын шашкесі. Қадыр кетіп күн болар ерлер тайын шашкесі. Осындай тамаша термеден кейін енді расын айтқанда бір жанымыз рухани сусындады деген ойдамыз. Ал енді әңгімеміздің ауанын енді айтыс ақындарымызға бұрсақ, енді Алина Айдаралы бүгін өзінің ұстазы Есет Досалағымызға келіп отыр. Енді Есет аға, жалпы жақында ғана Алина осы республикалық бәйгеден мектеп оқушысы болса да суырылып алға шығып жүлделі орыннан көрінді. Енді жалпы сол айтыс жөнінде Алинаның қазіргі таңда енді Жамбылда айтыс сан түрлі өтіп жатыр. Мысалы енді үш бірдей ауданда биыл айтыс өтті. Сол жайында айтып өтсеңіз, жалпы айтыс өнері қалай дамып келе жатыр? Бұл қазақ барда жаңа бейбіт ағамыз айтқандай қазақ айтысы жасай береді ғой, бірақ оны оған жанашыр, оны жаңағы жанымен қанымен сүйетін, оны ұйымдастыруға, оны ары қарай дамытуға құлшынып тұратын орта керек, сондай ақындар керек, ұйымдастырушылар керек. Ондай ұйымдастырушылар бізде бар. Жалпы ол айтыс ақындары және жыршы термешілердің халықаралық одағы құрылған. Оның төрағасы ақын Жүрсін Ерман екенін көпшілік жақсы біледі. Соның облыстағы филиалы бар. Облыстағы филиалдың төрағасы Ахметжан Өзбеков. Соның енді мен орынбасары саналам, енді ресми түрде айтылмаса да сол Ахметжан ағадан кейінгі жұмыстарды алып жүрмін. Енді оныңыз рас, осы біздің өңірде соңғы жылдары айтыс жиі өте бастады. Мысалы былтыр Алтауданда облыстық айтыс өтті. Ол енді бұрын кезінде біз Қызылорда облысына, мынау Түркістан облысына қызығып жүретінбіз. Оларда айтыс көп болатын, он шақты рет болатын жылына. Бұл қалай тез өтті, көп өтті деп, ол кезде бізде өтпейтін, екі жылда бір өтетін. Қазір енді мынау одақ құрылды, филиал құрылды, айтыстар жиі өтіп жатыр, ол өзінен өзі өтпейді. Ол үшін сол ауданға барасың, ауданның әкіміне кіресің, басқа да ықпалды азаматтарға кіресің, айтыстың керек екенін айтасың, айтыстың бізде айтыскерлердің шоғыры бар екенін, олардың биік деңгейде жырлай алатынын айтасың. Былайша айтқан кезде оңай емес, олар да бірден көне салмайды. Сонша ақтер көктер болып жүріп сол өткізіп жатқан айтысымызды қазір сынап жатқандар да бар. Мысалға айтыс жиі өтіп кетті деп жатқандар да бар. Мысалға білдей көз ашық, көкірегі ояу кәсіпкер азаматтар сөйтіп айтып жатыр. Оған енді кішкене қарнымыз ашады. Ал енді айтқан кезде былтыр алты айтыс өтсе оның нәтижесі болды. Ақындар ысылды, жақсы ақындар тәжірибе жинады. Сөйтіп мына Жыралы Жамбылының республикалық айтысында жалғас біздің өңірден 10 ақын қатысты. Сол республикалық деңгейге 10 ақынның қатысуға мүмкіндігі жетті республикалық деңгейге. Сол 10 ақынның бәрі де тамаша айтысып шықты. Оның ішінде екеуі жүлде алды, біреуі бас жүлде алды, Қанат Мырзахан. Мен Алланың қалауымен үшінші жүлдеге қол жеткіздім. Ал енді біздің биылдыққа, мінекей өзің айтып атсың, үш ауданда айтыс өтті. Өзің айтқандай, оның мысалға соңғы айтысына мынау Жуалы ауданында өткен облыстық Шерхан Мұртаза, халық жазушы Шерхан Мұртаза, Мұртазаның 90 жылдығына орай өткізілген облыстық ақындар айтысына менің екі шәкіртім қосылды. Біреуі осы Алина Айдаралы, екіншісі Талас ауданында Айсұлу Жүнісбек деген
kızımız. Bu endi mektep jasındagı şakirtlerimdi aytıp oturum. Odan bölek Mirjan Çekebayev, Didar Abbasov degen şakirtlerimde sol aytıda öner körsöttü, özüm de öner körsöttüm. Sonday Şerhan atamızdın äruwagy razı bolsun. Äruwagynan aynaldık. Sonday soksun toyunda biz osunday bir jaksı muratlarga jettik. Endi sol aytıda osı Alina Aydaralı katısıp ol aytsa aytpakşı şappa-şap türünde öttü. Bizde mınanday da әңгіме бар. Ақындар келісіп алады екен, сөйтіп сахнада соны айтып береді екен деген сияқты. Жоқ, бұл шаппа-шап, өзіңіз куә болдыңыз. Шаппа-шап айтсыз, сіздің қарсыласыңыз да белгісіз, қай кезде шығатыныңыз да белгісіз. Сондай айтыс болды. Бәріміз сол жерде жиналып тұрдық, 30-ға жуық ақын. Соның ішінен сіздің қарсыласыңыз белгісіз, қоржыннан шығады. Көрермен шығарады оны. Көрермен суырады қоржыннан есіміңді. Екі есімді суырады, сол бір-бірімен айтса береді. Осындай айтыс болды. Сол айтыста мысалы мен де Алина да қарсыласын білген жоқпыз. Алинаның қарсыласы енді бағына орай Дидар Аббасов деген тамаша өзінің ағасы болды. Сол айтыста екеуі кереметтей айтыс жасап, ең жоғарғы балды алды. Сөйтіп екеуі де айтыстың қорытындысында жүлделі үшінші орынмен марапатталды. Ол енді 10-шы сыныптың қызы үшін жақсы жетістік деп ойлаймын. Әрине, әр кезде әр қалай мысалға Алтынгүл Қасымбеков алар, мысалы 10-шы сыныпта ол республиканың бас жүлдесін алған. Енді ол заман мен бұл заман тең емес. Енді ол кезде айтыс жаңадан басталып атқан, тәуелсіздігімізді жаңадан алып атқанбыз. Ол кезде айтыс онша дами қоймаған, әр облыста көп болса бір 4-5 ақын болатын. Соның көшін біздің Жамбыл облысында Аяз Бетбаев ағамыз бастап жүрді. Оның шәкірті мысалға Ертай Тазабеков деген шәкірті бар. Осы Бейбіт Шошабаев ағамыз да, Аяз ағамыздың шәкірті. Енді одан кейін Шорабек Айдаров деген ақын болды. Шорабектің үлкен мектебі болды. Оның үлкен шәкірттері болды. Ербол Ханбатыров, Үміт Бетенова, Асқарбек Айдаров деген секілді. Солардың артын алып біз де сол Шорабек Айдаровқа шәкірт болдық. Жалпы Қазақстанда 3 үлкен айтыс мектебін айтады. Ол Есенқұл Жақыпбековтің мектебі, Шорабек Айдаровтың мектебі, мынау Шымкентте Әселхан Қалбекованың мектебі. Осы 3 мектептің біреуіне шәкірт болып осы айтыстың көшіне ілестік. Енді қазір Шорабек Айдаров ағамыз мінекей 67 жасқа қарады. Ақсақал болды былайша айтқан кезде, айтыстан былай айтыс сахнасынан кетті деуге болады. Бірақ айтыстан кеткен жоқ қой, енді қазы болады, ақылшы болады жүреді. Сол Шорабек ағамыздың ізін жалғап біз де шәкірт дайындай бастадық. Осы бір бүгін емес, 10-15 жыл болды дайындағанымызға. Сол дайындап үрдісінде мінекей осыдан 2 жыл бұрын осы Алина Айдаралыны таптық. Алина Айдаралыны тапқан кезде оны ұстаз алып келді маған, Құралай Райымбекова. Райымбекова Құралай деген әлі де сабақ береді қазақ тілі мен әдебиетінен Алинаға. Сол ұстаз алып келді. Ол өзі Әлімбай Найзабаев деген ғалымның келіншегі, отбасы мен білімді кісілер. Сол кісі шырылдап осы қыздың ұшқынын байқап бойынан, 8 оқиды қыз Әлина. Соны маған бір желдігім болатын, желге де қарамай, боранға да қарамай менің үйім алып келді. Мінекей ұстаз деген осындай болады. Сондықтан сол мен Құралай әкпейіне разымын. Мен өзім Әлинаға қазір тәрбие беріп жүрмін, бірақ мен ғана тәрбиеледім, мен ғана осыны шығардым деп айтпаймын. Өйткені мен Әлинаны көтеріп жүрген жоқпын. Алла берген дарыны Әлинаның бойына. Біз тек қана себепкер болып жүрміз. Сол Құралай әкпейіне рахмет. Одан кейін Нұрлыбек Құрманов деген бала сол алғашқы бір-екі айтысында сол тәрбиелеп, сол бір-екі айтысында сол кісінің еңбегі бар. Бірақ ол басындағы әңгімелер, одан кейін тұтас Әлина менде қазір. Мен дайындап ары қарай бұлақ көрсең көзін аш дейді ғой, қанатын ұштап облыстық айтыстан былтыр бас жүлде алды. Ыбырай Алтынсарин атындағы Ыбырай Алтынсариннің мерейтойына орай облыстық оқушылар айтыс өтті. Сол жерде небір Санжар деген жүйрігіміз бар, Дайырбек деген, жаңағы Айсұлу Жүнісбек деген жүйрігіміз бар. Солардың бәрінен озып енді бап шабама бақ шабама дейді, бірде былай бірде былай болып тұрады ғой. Сол жерде 9 оқиды бар болғаны, бас жүлдені жұлып алып. Осы жуалдағы айтыс жайлы тоқтайық енді. Жуалға республикалық айтысқа жалпы барша ақындардың, қазақтың әулиетінің азулы ақындардың қатарына бірінші рет қосылып тұрсың сол айтыста. Енді сол айтыста сезімің қалай болды? Қобалжу қалай болды? Дайындық қалай болды? Жеребеде қобалжу мүлдем ерекше ғой. Ең алдымен башаңызға қайырлы күн. Негізі айтыс деген өте киелі өнер ғой. Осы оқушы кезден барып
негізі жаңа есағым айтқан секілді 10 сыныптың қызына кәдімгі жүріктермен бір қатарда тұрудың өзі бір сый үлкен. Мен ол айтысқа бір орнынан дәмеленіп те барған жоқпын. Осындай кісілермен бір сахнада тұрғанның өзі мен үшін қандай бақыт деген ойымды бірінші ой сол болды негізі. Сөйтіп қарасам 32 ақын болды басында. Сонымен сосын 24-ке қысқарды белгілі бір себептермен. Ана тізімді көрген кезде Қанат Мырзахан, Алекбек Мұсаев сынды өзіміздің Есет ағамыз бар, Айтмұхамед ағамыз бар Жамбылдағы. Барлығын қарап отырып ішімнен бір қуаныш пайда болды, екінші жағынан қорқыныш пайда болды. Осы кісілермен қалай болады екен, жұпталып қалсам қалай болады деп. Сөйтіп негізі сахнада бәрімізді сол жұбалы айтысында 23 күн өтті осы бір апта бұрын. Сахнада тұрған кезде ең алдымен Әуесхан Үркімбаев ағаның атын айтты, сосын екінші А деп бастап отырды. Сонымен менің есімім ба деген секілді кішкене ішіңнен бір толқу болады. Бірақ Алекбек Мұсаев ағамен шықты, сонымен солай кетті. Негізі қызығы да шыжығы да мол болды сол айтыстың. Жаңашылдықтарға шаппа-шапқа үйреткен айтыс болды десем де болады. Ол айтысқа қатысудың өзі мен үшін бір бақыт. Өзім ұстазыммен, өзімізге сын айтып жүрген ағалармен бір сахнада тұрудың өзі мен үшін негізі құрмет және бақыт болды. Енді сол айтыс бір Алина екеуміздің де бір Шерхан Мұртаза атамыз өзі тұсауын кесіп бір айтыстың біреуіміз жүргізушісі болып алғаш рет шығып біреуіміз айтысқа аламан айтысқа бірінші рет шығып екеуміз екі жақта қолымыз дірдектеп отырған кез әлі есімде енді расын айтқанда. Енді осы орайда жалпы ортақ сұрақ қойсам сіздерге. Жалпы қазір жыршы термеші ақындар одағы бір расын айтқанда. Қазір таңда өзіңіз айтып қалдыңыз осы жыршы ақындар ақын жалпы ақындықты толық меңгермеген адам жыршы термеші болады деп. Қазір таңда осы жыршы термешілер мен ақындар арасын біріктіріп айтыс болмаса бір ұлттық өнерді ұлықтайтын бір белгілі жобалар жоспарлау бар ма негізінде? Оны жоспарласа қолдай ма үкімет? Маған ба сұрақ? Екеуіңізге ортақ. Енді рахмет сұраққа. Енді жалпы қазір бір қазанда былай болып жүр ғой. Қазір айтыс өтіп жатыр, одан кейін жыршы термешілердің байқауы да бөлек өтіп жатыр ғой. Енді сіздің сұрағыңыздан түсінгенім, айтыс өтіп жатса соның арасында бір жыршы термешілердің де бір өнері көрініс тауып тұрса, немесе мысалға термешілердің байқауы алдында өтіп соның бір қорытындылары, қорытынды бір 6-7 үздік термешілер сол айтыскерлердің арасында өнер көрсетсе деген айтып тұрсыз ғой. Мысалы домбырашылардың гала концерті өтеді. Күйшілер мысалы ортасында қақпа керіс қағатын мысалы сан түрлі күйлер бар ғой шетпе деген соның барлығынан ортақ бір гала концерт деген мысалы. Енді ақындар мен жыршы термешілер ортақтасып тұрып бір жаке түсіндім. Жалпы ол екеуі екі сала ғой енді ше. Екеуі байқау өтсе екі бөлек өтеді, айтыс бөлек өтеді де жыршы термешілердің байқауы бөлек. Бірақ солардың бір сол байқауы екеуінің де айтыс пен байқау өткеннен кейін жаңағыдай өзің айтқандай гала концерт ретінде айтыскерлердің де бір үздігін іріктеп апарып бір екі жұп па үш жұп па дегендей термешілердің де үздігін бір бесеуін алып барып сондай үздіктер арасында сондай концерт айтыс сондай бағдарлама іс шара өтсе ол болады. Енді келешектің ісі болар, өйткені ол оған оны сондай бағдарлама ұсынып жатсақ ол мемлекет тарапынан да басқа тараптан да қолдау болады деп ойлаймын. Өйткені айтыскерлер жыршы термешілер одағы дегенді ашуға соның аясының кеңеюіне рұқсат берген де сол мемлекет қой, сондықтан мұны да қолдайды деп ойлаймын. Мысалы қырғыз мемлекетінде Бішкек қаласында мысалы ақындарымызбен қырғыз ақындары айтысып ортасына қос мемлекеттің жыршы термешілері бірімен бақ сынап атты. Бішкекте бұл халықаралық концерт расын айтқанда үлкен оң бағасын алып тіпті көрермендердің өз сахнадан кеткісі келмей қимай қоштасқан. Сіз енді мынаны қараңыз, 99 жылы 2000 жылдары жаңағы 98-97 жылдары абайдың тойы Жамбыл атамыздың тойы өткенде халықаралық міне жаңа жыршы Әзірбайжаннан да келді, мына Қарақалпақстаннан да келді, Өзбекстанда біз таңырғандық олардың жырларын дутарымен не айтқанда керемет өтті ғой, керемет республика сарайында. Осы орайда сондайда дайындауға болады, өткізуге болады. Негізі осы орайда қарап отырсақ жыршы термешілерді де ақындарды да айтыскерлерді де
Başka etkanda biriktiretin ol bizden kasetli dombra de olayım. Sonuçtan негізгі мақсат, егер де болашақта осындай қолдау білдіріліп, барлығы бір жерге жиналатын болса, басты термешілердің де, жыршылардың да, айтыскерлердің де басты мақсаты ол домбыраны паш ету, домбыраның барлық қырынан көрсету деп ойлаймын. Сондықтан ондай істер қолға алынса, нұр үстіне нұр болар еді. Мемлекет тарапынан қазір қолдау бар. Мемлекетті біз былай да саламыз, былай да. Мемлекет тарапынан қазір сағат ашып алады, домбыра класын қойып отыр. Жаңа есекінді айтып отыр, айтыстар жиі өтіп отыр. Жиеткөрдің өзі де қазір әңгіме болып отырды бадыр. Бұны есігін айтып отыр ғой. Жиеткөрдің өзі әңгіме болып отырды. Ол жиетсе қайта біздің ұлттық рухани байлығымыз жоғарылай береді. Соның нәтижесінде соның бір мемлекеттің тарапынан көмек беріліп отыр. Асыл домбыра байқасына қатысып, біздің үш бірдей ақынымыз. Тамықта кетейін, аға. Соның нәтижесінде дұрыс айтасыз. Асыл домбыра деген осы жоба ашыла қалды осы биыл. Бергөлі ағамыз барды, хабарға басшы болды. Соның аясында сол асыл домбыра деген республикалық телайтыс жобасы ашылып еді. Соның қазір біз 20 ғой енді 3 қала бар республикаға бағынатын 17 облыс бар. 20 өңірден 20 команда келді ғой енді. Әрқайсынан 3 ақыннан болады бір командада. 60 ақын жарысып жатыр. Соның 60 ақынның біз қазір 12 ақынның ішінде тұрмыз ғой үздік. Үздік 4 команданың ішінде тұрмыз. 2 рет жеңіске жеттік. Онда да ресептермен жеңдік. Сол мысалға Қанат Мырзахан соның аясында Айтбек Тұрсынбай сосын Дархан Әбдіманат өзіміздің. Бұл да мемлекет тарапынан мемлекет хабар қолдап отыр ғой енді. Осы үш ақынымыз қазір жартылай финал дейді ғой. Үздік төрттіктің ішінде тұр. Оның барлығы өзінен өзі емес. Жаңа өтіп жатқан айтыстардың жемісі бұл. Біз соны түсінуіміз керек. Еш нәрсе өзінен өзі болмайды енді. Ал енді жаңағы нені арасында қосып кетейін. Жаңа сіз айтқандай жаңағы айтыс ақындардың үздіктерінің айтысы одан кейін термеші мен термешінің сайысы, одан кейін күйші мен күйшінің сайысы осындай жоба жасауға болады. Ол бір болашақтың ісі енді. Бұл жақсы бір ойыңыз екен сіздің. Ал енді мен тағы бір жаңағы айтып қалған негізге мен ойымды айтайын. Жаңағы айтыскер менен әншінің айтысуына мен өз басым қарсымын. Үзілді кесілді қарсымын. Ол шоу болып мейлі халық қызыққан шығар, бірақ мен қарсымын. Өйткені айтыскер ол айтыскермен айтысу керек. Мен сізге айтайын, берекесі кетеді да. Ақынның қадірі болмайды. Мен ол шоу мүмкін енді бір керемет қазіргі жастарға бір жаңағы шоу ретінде кетіп жатқан шығар, бірақ ақынның қадірі болу керек. Ақынды кезінде қалай құрметтеген? Ақын ауылға келе жатыр десе, ақын келе жатыр десе бүкіл ауыл жиналады. Жыршы келе жатыр десе бүкіл ауыл ел жинап малын соятын. Қазір ол сол дәстүрді біз әкелуіміз керек. Ал енді ана айтыстар, мен енді көріп отырмын, есекеңе мен қосыламын. Мүмкін ол енді бүкіл бағдарлама ретінде бір керемет шығар. Одан бөлек жаңа жыршы термешілерімізден ақындарымыз айтысады. Иә, өте дұрыс айтасыз. Екі жақтың бәсекелесі. Одан бөлек ақын ақынмен айтысын осындай жоба. Жыршы күйшімен жарысты. Жыршы жыршымен. Иә. Сондай жоба болды. Сондай жоба болды. Иә. Ал енді осы орайда бір әңгімеміздің де бір ашарын келтіру үшін бір бибі сағымыздың тағы бір әйін. Жырын тыңдасақ. Мына енді ақсақ қыздың зары деген мен енді бая шашау деген апамыз өмірден өтіп кетті, өте керемет қиссаларды білетін. Домбыра тартпайтын, сол кісінің аузынан жаңағы бір үлкен аңыз әңгіме естідім. Ақсақ қыздың зары, сол Торша деген өзінің аты болған, Искара деген еліне барып, жаңағы байдың баласы ғашық болып, күндердің күнінде жаңағы қыр соңына қалмай, ана мен байдың баласы, мынау кедейдің қызы. Енді ана қыздың сұлулығы деген енді керемет ай мен күндей ғой. Сонда қыз айтады ғой, мен кедейдің қызымын. Мен сені ұнатып тұрмын, мен жасырмаймын, бірақ мен сенің теңің емессің ғой, өз теңіңді ал дегенде жаңа байдың баласы қоймайды ғой, мен жаным да сенің тәнің де бірге, маған ешқандай керегі жоқ махаббаттың үлкен құдіреті тұрған кезде деп жаңағы 40 түйе 40 бие 100 қара береді. Қараңызшы, бәрі ірі мал. 40 түйе дейді жаңағы тарихта айтады, 40 бие қосқанда 100 қара қып береді ғой. Жаңағы қыздың сондай сұлулығы, сондай инабаттылығы, соның тәрбиелігін көріп жаңағы байдың баласы. Енді жаңа 30 күн ойын 40 күн той деген болады, ол кезде сол ат шапыр той болып жатқан кезде байдың баласы керемет жаңағы қыз ұзатып алып жатып, жаңағы қыз өзінің Торша деген атына аяғы тышқанның ініне кіреді, Торша деген аттан құлап екі жерден сынады. Сонда сынықшылар айтады ғой, әулиесі үйлерінің бәрі жиналады, ой бұл ақсақ қыз болды, ол екі жерден сынған жамбастан еленген, бұл өмір бақи ақсақ болып қалады, не қыласың бұл ақсақ қыз деп ананы айнытады. Сонда ана бала ақсақ қыз менің тегім емес, өскен қалың балымның қайтарып бер деп дау көтереді ғой жаңағы тойдың үстінде. Міне осындай әңгіме. Содан ана қыз барып шыдай алмай жылап домбырасын алып еңіреп тұрып әкесінің зарын айтады ғой. Сонда әкесі айтқан екен, әке бата бермеген қыз
ол тұрмысқа шығу болмайды. Әкенің батасымен шығу керек атаның. Білдіңіз ба? Сонда әкесі бата бермепті ғой, қызым бұл сенің теңің емес. Бұл енді малғара мамырдың керемет байдың ұрпағы. Қойсыншы қояқ қой қызым деп. Сонда әкесінің батасына қарамай баланың сезіміне, сеніміне қарап барғанда жаңағыдай жағдай болады да. Сонда енді 40 үй 40 мал қайтадан қайырып береді ғой, сонда әкесіне айтқан зары. Соны тыңдап көріңіздер ақса қызымыз. Ендеше бірге тамашалайық. Нұрына шомылды бейне сәнің, тәні таза арман ұғып мәнің. Бақытсыз бағын ашпай бай баласы, сұлу нәзі құрдақты жәннен тәнің. Еліне есқараның тәлгіп болған, ақса қыздың жырлайын ақтық әнің. Ақса қыздың жырлайын ақтық әнің. Әлді әлді, аяғым әлді, әлді, аяғым ай. Аяғым ай. Ақ сүйектен аңдамай жазым болды, жазым болды арманың назы солды. Қайтейін жаннан сұлу жаратқан, бедері жоқ кедейдің күнім болды. Бір сынбаған аяғым екісін, көр олмаған дұшпаным күнгі толды. Көр олмаған дұшпаным күнгі толды, ей. Әлді әлді, аяғым әлді, әлді, аяғым ай, ей. Аяғым ай. Алғырымды шарсындау кең даланың, сенен қайсен опас кек алаңын. Бай жыласа қалың бірін қарасын, қарғысынан соң уақытым демаламын. Елі жақсы деушедім ес қараның, малым берші жылатпай жас баланың. Малым берші жылатпай жас баланың. Әлді әлді, аяғым әлді, әлді, аяғым ай. Аяғым ай. Сезімінде серт болған қылыш қынап, жылдар өтіп жүргенмен бұны сынап. Қалайша алданған мал айламалға, ұнатқан соң қайдайын көңілін бұлап. Қырық дүйе қырық дүйе жүз қараны, қайтарып бір жәнеке басын құрап. Қайтарып бір жәнеке басын құрап. Әлді әлді, аяғым әлді, әлді, аяғым ай. Аяғым ай. Сезім жаутың деп жана талмас, әлі алда бар секілді мұңым жалғас. Саған ғана ақ сезімім болса да, мал мүлкіңмен опасыз болдап алмас. Ақса қыздың ақтық сөзін енді бар, құдайы бар құлыңда құлы болмас. Құдайы бар құлыңда құлы болмас. Әлді әлді, аяғым әлді, әлді, аяғым ай. Аяғым ай. Той жалғасып тойына болмадайып, тағы бір қыз айттымды көңілі жайып. Қарғап жүр аулаймап бай боласын, жаны бірген жарыңнан кетті аутайып. Аққудың көгілдір түс елесіндей, арманару өмірден болды ғайып. Арманару өмірден болды ғайып. Әлді әлді, аяғым әлді, әлді, аяғым ай. Аяғым ай. Қазақтың ұлттық өнерінің белгілі профессор деп айтсақ та болатын шығар,
Kazakistan Respublikası'nın endi öner qayratkeri sonday Merke Ауданының құрметті азаматы Бибі Шершобаев ағамыздың тамаша әсем жыр термесін тыңдадық. Енді сіздерге тағы бір ортақ сұрау, енді екеуіңіз де айтысқа қатыстыңыздар, екеуіңіз де айтысын, аламан айтысын қазанда қайнадыңыздар. Бір ортада бір кезінде бір-біріңізден жолдарыңыз түйісіп қалған сәттер болған жоқ па айтыста? Енді есеген мен оқшы бастан шәкірт деген ініміз ғой да, бұл кісінің өзі ортасы бөлек болды. Менің ортам бөлек. Біз енді Аяз Бекбаев, кеше Әзімбайжан Құриев, үлкен-үлкен ақындарменен солардың астауынан, солардың жаңағы несі тұғырынан бір жем жеп қалдық. Айтып отырмын ғой, мына Жазыбек Қуанышбек 110 жыл мерейтойы өтті. Керемет, ол кезде мен жаспын. 99 жылы өтіп айтып жатырмын. Алты күн Қасымбек ойымен айтысқа түсу деген есегін біледі ғой. Сүйінбайдың тойында Аққозат мініп, алдына алты ақын салдырмай, шашадан шаң жұтпаған керемет ақынның бірі болады. Сонда жаңағы мына соңғы есегеннің сөзі маған ұнап қалды, жаңағы қорынан алып айтысып жатыр деп. Сонда желебеміз солай түсті. Біз үйді келістіріп, мына мен айтсыз анам ондай әңгіме болған жоқ. Барып желеп алып беріп кетіп, барып желеп алып алдым көрме түсті. Сонда жанында құрдастарым құрбыларым айтты, беге өте керемет ақындай бол. Алтын күнмен айтысу деген енді ол. Сонда мен енді жүрек бар ғой жүрек. 20 мыңға ол кезде Амалбек Қозбағұлы Шанов деген облыстың әкімі. Анау Бертілікпен кім түсті? Қуаныш Мақсұт. Мұхамбежен Тазабеков айтысып жатыр. Олар жас балалар бәрі. Сонда алтын күн қасымда 1 сағат 5 минут айтыстым. Енді мен керемет енді алтын күн бір жеңдім. Енді елдің күлкісі, халықтың күлкісі деген екеумізге кетті. Қыз бен жігіт айтысы болды. Кітабымда да тұр. Мен жүректе жыр толқындардан кітап өрді көбісі жазылмай қалған запись ескі болып әйтеуір айтқан сөздер сол жерде қалды ғой енді әйтеуір іліп кітапқа шығарып алдым екенде түсіріп алып қалып бұл да бір айымыз бен жамбылдың айтысы деп қалсын тарихта деп бір сағат бес минут сонда алтын күн сақаның артынан шығып пора пора деп бейбітжанды беге деп қолымды алдым мен енді бұл менің қарағанда керемет айтысты көрген ақынның алып жаңа айтып отыр ғой оныншы класста уже кім айтып отыр есегін айтып отыр жүлде алған керемет ол алтын күн. Алтын күн әпкеміз айтқан болатын, сегізінші сыныбында республикалық айтыстан бас бәйге алдыңыз. Ал енді жаңа сіз сөзіңізді айта кетейін, есеген енді біздің өкше басы інеміз ғой, бұл енді қазір керемет ақын. Бұның есегенің риза болатын жерім, біз алып келген шәкірттерді нелер жақсы баулап жатыр. Жылда өтеді, екі, үш айтысымыз өтеді. Бұның еңбегі бар. Бұл облыста тұрған кезде таласамыз, әйтеуір айыс тарыс боламыз, ұрыс келіске дейін барамыз. Бұл не үшін? Ол өнер үшін, ол шәкір үшін барамыз. Ол өз шәкірттерінің бағысы бекер қоясаң мынау дейді анау дейді айдап шәкіртке таласып қоямыз шәкіртке таласамыз ол енді біз енді атап айтқанда иә ұстазы жақсыны ұстаны мықты дейді есіңізде болсын бұл мың аяз несімен аяз болып қалды аяз біз сияқты шәкірттермен аяз болып қалды қазір Әзімбек Жанқұриев Алтынгүл Қасымбекова Ертай Тазабек мезгер Бейбіт Шошабаев Базарбай Асқаров мен аякеңнің тәрбиелеген шәкірттері мезгерде келгенсе мұхамеджан да алдында тұсауын кесіп осы кісі болады аяз несімен аяз болып қалды аяз шәкіртімен аяз болып қалды есекең қазір сол бағыттың бірі көріп келе жатыр да бұл шәкірттерім шәкірттерім таласып қаламыз екеуміз беке анау меркінің жігіті болсасыз мен меркінің жігіт деп айтамын бұл кісі жоқ мен шәкірт жоқ есекең мен сіз таласым жоқ дұрыс сіздікі шәкірттер таласқан нәрсе ол уже ұлттық өнеріміздің қайтадан дамыған деген енді есет ағамыздан сұрайықшы қай шәкіртке таласып жүрсіздер енді қай талантты ол енді белгілі талантты ақын болып тұр ғой біз енді мейіржан шекебаевқа екеуміз таластық өйткені ол меркінің ақыны қалай болды енді әңгімені ауаны бізге қызық болып отыр енді алинаға да қызық болып отыр деп әңгіменің ауаны ол иә осы екі рет таластық ол мейіржан ол оның бірінші таласымыз анау 18 жылы асқар мырзахметов деген азамат облысқа әкім болып келді де осы айтысты қолға алды ғой жақсының жақсылығын айт дейді ғой сол кезде ауылдардан ақын жинадық сол кезде әр ауданда айтыстар өтті аудандық айтыстар ауылдық айтыстардан басталды сол кезде осы енді бейбіт ағамыз өзінің мерке ауданында өткізді ғой біздің енді ол бүкіл 10 ауданды қамтып не қыла алмаймыз ғой біз облыста жүргендіктен сонда бұл өз ауданында өткізді басқа кісілер өз аудандарында өткізді ғой белсенді азаматтар сол кезде жаңағы мейіржан бас жүлде алады ғой сол кезде менің шәкіртім деп енді бір жиында ма айтып жібереді сонда мен кішкене ренжіңкіреп бұл кісіге телефонға қоңырау шалып жіберетін кездерім болған жоқ ол енді ол былай ол менің шәкіртім деп айтып біз меркінің азаматы деп жатырмыз ғой бұл есекенің шәкірті екенін білеміз ғой мен де енді ақымақ емес қой көзім ашық қой бәрін көріп отырмын ғой бірақ ана меркіден шыққанға енді біз қуандық та сол бір сөздердің арасында кетіп қалса керек сол есеке сіз кешіріңіз бұл енді мынау сіздің енді шәкіртіңіз мына біздің шәкірт деп ол толықтыра ол былай ғой мысалға мейіржанды мен ол енді мектеп жасынан деп айта алмаймын бірақ мектеп бітірген кезінен бауылып қасында жүрді
Bağlıqanda көтөрүп жүргөн жокмун го, өз аягым жүрөт, бирок Бауылык сөзүмдү айтып, әнимди айтып, энди сосын мен анам жаксы көрдү оксун ше. Анам газ өмүрдөн өтүп кетти. Сол анамдын кездери иске түшүп, анам бар кезде Мирджан биз үйгө келетин. Анам соларды жаксы көрүп, не бар колдогу барды бөлүп берип, эсеттин артына келген балдар деп Муса Күзөнбаев деген бала да бар экен. О да мергенеке. Сизип экөөбүнө сондай жылы карап, эсетимдин артына келген балдар деп Сондықтан анам 13 жыл болды өмір өткеніне күл бала анамның. Сондықтан сол анамның көзін көрген балалар болғандықтан олар маған ыстық көрінеді. Ал енді ары қарай жалғайын жаңағы сұраққа. Айтыс екеуіңіздің айтыста жолыңыз түспеді ме деген сұраққа. Мен енді жаңағы 96 жылы Алтынгүл Қасымбекова мен Бейбіт ағамыз айтып жүрген кезде мен енді мектепті жаңадан бітіріп жатырмын. Сондықтан екеуіміздің жолымыз түспеді. Ал мен енді мынандай болған қазір енді енді Алина емес, басқа көптеген ақындар шыға салып бір көзге түсіп кеткісі келеді, жұлдыз болып кеткісі келеді, елге танылып, ой кімсің сондай. Ал олай болмайды ғой. А мен өзім басымнан да мысал алайын, мен облыстық айтыстың, республикалық емес, облыстық айтыстың финалына өте алмай, финал деген 26 ақын бір түседі, одан кейін үздік бір 10 ақын, 12 ақын келесі күні айтысады. 8 жыл жүрдім. Бақандай 8 жыл. Финалды арман маған финал өту. Ол 2 күндік болады өкізді айтыс. Бірінші күні 26 ақын, 24 ақын айтысы болады. Әлібек Әмзиев мәдениет басқармасының бастығы өз жюриде отырады. Сонысында сүйсінетінмін. Білесің кезде мәдениет министрі республика айтысында жюриде отыр деген сөз ғой. Сондықтан келесі күні финалы болады. Финалға өткенді жақсылап хабарлайды бәрімізді артында жинап қалдырып. Ана финалға өткеннен бақытты адам жоқ мен үшін. 8 жыл өтемадым ғой. Жылына бір рет болады сол кезде айтыс, қазіргідей 5-6 рет емес. Сондай жылдар да өтті. Сол менің жарқылдап шығатын жылдарым еді ғой. Сол жылдарым менің енді дәстүрімді өліп кетті ғой. Құдайға шүкір енді жаман емес. Сол 30-ға таман шықтым, 28 жасымда 3-ші орын алдым. Облыстық айтыстан да, республикалық айтыстан да сол жылы 3-ші орын алдым. Мен бас бәйгені қанша? Осылай бас бәйгеден 3-4 рет алдым енді. Табиғат абайдай құсадым ғой, сен де сұрай береді ол да. Құдайға шүкір бұйырған бас жүлделер бар. Ал енді есеге енді мына қазір Алина қызымыздың бағытынан, болашағынан не көресіз? Енді осыған келейік аға. Осыған келейік аға міне. Кішкене тоқталып өзім де осы Алинаға келе жатырмын. Енді Алинаның болашағынан қысқартып айтқан кезде үлкен болашақты көремін мен. Мысалға енді қазір Айнұр Тұрсынбаева дейік, Сара Тоқтамысова дейік. Солар секілді олардан да биік деңгейдегі ақын болады деп мен соны көремін осы Алинаның болашағынан. Ал енді таратып-таратып айтайын, мынау қызық болды өзі. Бағана ана Павлодардың айтысын, Керекудің айтысын кейінге қалдырдық қой, соны тарқатып өтейін. Былтыр екеуміз енді 9 сыныпта бұл жаңағы облыстық Ыбырай Алтайының іріктеу айтысында бас жүлде алды ғой жаңағы біздің облыста. Үміткерлер көп етін енді. Олардың бәрінен озып фавориттер бар етін, бас жүлде алды. Сөйтіп нәсібі ғой. Ана Керекуге бір ақ ақын бару керек. Сол Керекуге бардық, қасына еріп бардым ұстаз ретінде. Ол кезде 9 оқиды, тағы да Құралай Ақбиі де барды. Ол енді қыз бала болғаннан кейін жаңағы қасында олардың бөлмелері бөлек болады, ана киім киіп сондай кездерде ол керек енді адам, рас енді. Мен енді жаңағы үйретуші бапкер ретінде содан жаңағы арасында өлеңін қайталап жүреді, енді қанша дегенмен таныстыру тақырыпқа енді шығарамыз ғой, арасында өзі суырып салады, соны қайталап жүреді. Сіз қасымда тұрыңызшы, сіз тұрсаңыз кішкене күш аламын дейді. Сырт қой енді айдала ол түгіл Алина, менің өзім қобалжитын едім сыртқа айтысқа барсам. Содан кейін жаңағы енді екі күн болды ол айтыс. Бірінші күні қарсы алып күтті да одан кейін бір ақылдасу болды. Сонда айтты, өзі 12 ақын келді, әр облыстан біреу ақ қой, кейбір облыстан келмеді. Содан кейін бүйтіп айтты ұйымдастырушылар, ертең айтыс болады, 4 ақын жүлде деді ғой. Мен мына жақтан жұмысымнан сұранып барған, бастығым оралғанда жіберіп әйтеуір жүлде алып қайтсам деймін ғой, 4 ақ орын болсын құдай біледі ғой. Содан ертеңіне енді аналар көнбеді бәрібір, сол 4 жүлде деді. Ертеңгі айтыс болды, кілең 10 балды осы Алина. Тағы бір сол Керекудің бір баласы алды енді. Екеуі қалды, 12 ақынның ішінен. Содан бас жүлдеден дәметіп қалдық.
Soyaqtın bir keremet ahını bar eken. Jaqında ömürden ozdı. Arman Qani degen. Arman Qani'dın sosun kimnin ahın bar o? Kadimgi aytskir ahın. Sonun közüne tüstü. Aspanbek Şoğat ayttın. Ol ikiu de iki aytıs boyu on götürdü Alinaga. Bir sözüm aytkanda qısqartıp aytıp atır go. Ekinci orın büyürdü bizge. Bırak jarqırap közge tüsüp qaytı. Odan keyin Arman Qani degen kisinin batasını aldık. Jaqında Кейіннен Алматыда бір айтыс өтті, ол кезде Ринат Сайтовтың көзіне түсті. Осылай енді жақында енді облыстық айтысқа түсті. Былайша айтқан кезде қазір Жүрсін Ерманның өзі осы қызды сұрап отқан көрінеді. Болашағынан көңілді күтемін. Болашағынан үлкен үміт күтемін. Енді Жұмекен Нәжімеденов ағамыздың айтары бар ғой енді. Қазақтың қай тұлғасын алсам дағы хақым бар ұстазымды мақтануға дейді ғой. Сол секілді енді Алинаны да өзінің ұстаздарына арнаған бір тамаша арнау бар екен, ендеше солардан тыңдап, ағалар баға берсе, одан кейін бағдарламамызға біраз жерге кетпаған екен. Сосын Асбабымыздың қорытындысы сөзін тыңдасақ. Осы өздеріңіз білетіндей, кеше ғана бізге ұлағат ұстаздар күнінің ұлы мерекесі өтті. Соған әлі сияз кеппеген өлең шығарған болатын, соны оқып берсем деймін. Ұстаз. Ұстаз десе, шабыт босап тізбектен, сенің арқаң бар жетістік біз жеткен. Алдыңызға шәкірт келер есік алып, өтсін мейлі жүз жаз бенен жүз көктем. Күн көзіңдей күлімдеуің сыйеді. Ұстаз сөздің әр әріпі киелі, ыстық қана құшағыңа қысқанда, бала сені анасындай сүйеді. Сыналатын білімменен ақылы. Ұстаз деген мамандықтың батылы, қару емес қолға қалам ұстаған. Ұстаз деген бүгін күнің батыры. Болсыншы деп шәкіртінің жолынық. Жүрсінші деп тек жақсыға жолығып, түр емес пе ардақтаған ұстаздың санамызда ескерткіші соғылып, заңдылық қой, бүгін шаттық күйгену, оқушының бар міндеті үйрену, сенен дарып қалып тасқан қасиет, жақсын оғып жамандықтан жирену. Атыратын мейірімен таңдышын, ұшыратын тәрбие мен жан құсын, осы эфирді пайдаланып қыздарың, басын иіп білдіреді алғысын. Бәрекелді. Ал енді тамаша түйін. Мен ақын. Солай ғой енді аяқталып жатыр. Бұл өлеңі керемет. Алинаның жақында ғана Арай газетінің осы соңғы нөміріне шықты. Бірінші беттен құттықтаймын Алинаны. Өзімді құттықтадым. Енді бұл Алина осы облыстық оқушылар арасындағы нөмір бірінші жүйрік қазір. Енді Таласта Айсұлу Жүнісбек бар, екеуі таласып тұр. Жақында ғана Ақберен деген байқау бар, оқушылардың соның аясында айтыс бар. Сол айтыс өтті, соның аясында енді бірінші орынды сол айтысты алды, бірақ екеуі тең болды, екінші орын алды, бірақ алда тағы Жыралы Жамбылымыз бар, басқа Ұрайдың айтысы бейіл тағы болады деп күтіп отырмыз. Енді Алинаны сондай биіктен көргім келеді, жолың болсын айналайын. Енді осы орайда Таспа ағамыздың қысқа қорытындысын тыңдайсыз ғой, енді ақындармен енді рахмет мынау хабарға шақырғандарыңызға. Негізі ақындар да бұл жыршылар да халықты сусындататын талант иелері. Халықта рухани сұраныс болғанда бұлардың өнері өлмейді. Жаңа айтып жастар қанша жыр ақындар айтысы, жыршылар айтысы көп болып кетті. Көп бола берсін, көп болған сайын солардың ішінен мықты өнерлер суырылып шығады. Енді мына өнермен бұл өмірді ал бірдей алып жүру өте қиын. Мен енді мына енді бейбітінен білемін, бұл сондай өнерлері талантты болса да жақсы семья жанұяның басшысы, ұл қыздар өсіп тәрбиелеп отыр, өнермен өмірді бірдей алып жүр, сонда жақсы азамат, кейінгі жастар осы кісілерден үлгі алса болады болашақта. Рахмет аға, енді жақсы. Енді бізге де белгілі уақыт өз мәресіне жетіп қалды. Сіздермен сұхбаттасақ енді таңнан таңға дейін жыршылар құсап сұхбаттаса беруге болады. Сіздермен әңгіме бітпейді, бірақ енді уақыттың заңына да бағынғанымыз абзал. Сіздердің қонақ болып келгендеріңізге алғысымыз шексіз. Эфирде 6-шы күннің кеште хабары. Біз сіздермен қоштаспаймыз, тек келер сенбіде қайта көріскенше дейміз. Біле біл доспен қасымдай, аңғалдар жеңіп жүрмесін. Артыңда сақта ашудай, кетпейді тепсең шын досың.
артында сақта шудай кетпеді тепсең шын досым жаман қабірден жорымай бөгөтірсе пән өкімдай кінәсін мойындағанда қазбалай бірме өткендай кінәсін мойындағанда қазбалай бірме өткендай Асымда атың тұралап, қайда да қайта сүрінсай. Құн емеш олды кінәлі, айырбастама кейім шай. Құн емеш олды кінәлі, айырбастама кейім шай. Жас кезде сірде ес барма, өкінен бәрі біттен дай. Айрылдым қанша достардан, қанша дос мені сырттердай. Айрылдым қанша достардан, қанша дос мені сырттердай. Ұзын деп өмір жолының, қиясын құзын шарладым. Жоғытқан достар қорының, бәрінің толтыр қалмадым. Жоғытқан достар қорының, бәрінің толтыр қалмадым. Ағарды сирек шаштарда, не керек енді бізге дау. Айырылу оңай достардан, қайтадан табу қиын дау. Айырылу оңай достардан, қайтадан табу қиын дау. Намысы бірге ерлерім, біріңе бірің сеніңдер. Көбіміз тосар жердегі ай, аз осы көптей көріңдер. Көбіміз тосар жердегі ай, аз осы көптей көріңдер. Көбіміз тосар жердегі ай, аз осы көптей көріңдер.